Мектеп асханаларының жұмысын бақылаудан шығарған Маңғыстау облысындағы оқушылардың жаппай улануынан кейін мәжіліс депутаттары санитарлық-эпидемиологиялық қызметтің жұмысына шүйлікті. Санитар мамандар білім ошақтарындағы асханалардың мүлдем тексеріс жүргізген дейді депутат Наталья Дементьева. Айтуынша, оқушыларды ыстық тамақпен қамтуда жергілікті атқарушы билік органдарда олқылықтар жіберіп отыр. Қазіргі таңда санитариялық-эпидемиологиялық қызмет мектеп асханаларын жүйелі түрде тексере алмай отыр. Себебі шағын және орта бизнесті тексеруге моратория жарияланған кезінде асханалар ұзақ уақыт бойы тексеруден өтпеген. Қазір мораторий алынып тасталды. Осыған байланысты санитариялық-эпидемиологиялық қызметтің мектеп асханаларын тұрақты түрде тексеруін қамтамасыз ету қажет. Улану жағдайлары орын алған кезде санитариялық-эпидемиологиялық қызмет жауапкершілігі де қарастырылсын. Мектеп асханаларына жеткізілетін азық-түліктің сапасы мен қауіпсіздігіне қатысты талаптар қатаң сақталуы тиіс дейді депутат. Өнімдердің әсіресе ет пен сүттің нақты қайдан алынғаны туралы ақпараттың ашықтығы маңызды. Жауапты органдар мектептерге жеткізілетін тағамдарды жүйелі түрде тексеруі тиіс. Депутат аталған іс-шараларды үкімет деңгейінде реттеп, ветеринарлық бақылау жүйесінің жұмысына қосымша талаптар енгізуді ұсынды. Сондай-ақ мектеп асханаларын тамақпен қамтамасыз етуге арналған мемлекеттік сатып алу ережелерін жетілдіру қажет деді Дементьев. Әсіресе бір компанияның бірнеше мектептен тендер ұтып алу мүмкіндігін шектеу маңызды. Еске салайық, өткен жұмада Бесшоқы ауылындағы нөмірі 8-ші мектептің бастауыш сынып оқушылары жаппай астан уланып қалған болатын. 500-ге тарта бала асханада берілген картоп пен котлетті жегеннен кейін өздерін жайсыз сезінген.